Петропавлдағы тергеу изоляторында да сайлау өтті. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің нөмірі 66 мекемесінде нөмірі 656 сайлау учаскесі орналасқан. Тергеу изоляторында қазір 255 адам отыр, олардың 176-сына қатысты сот үкімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Ендеше олар өз таңдауларын жасап дауыс беруге құқылы. Сайлау учаскесі таңғы сағат 7-де жұмысын бастады. Бір сағаттың ішінде сайлаушылардың жартысы өз таңдауларын жасап үлгерді. Айта кетейік, Қазақстан 18 жасқа толғандардың барлығы дауыс беруге құқылы. Бас бостандығынан айыру орындарында жазасын өтеп жүрген, әрекетке қабілетсіз деп танылған адамдар ғана сайлауға қатыса алмайды. Сайлау учаскесінде сайлау басталды. Сағат 7-ден таңнан сайлау учаскесі ашылып, содан кейін 178 тергеу қамауға алған адамдар дауыс беруге құқықтары бар. Соған байланысты бүгін 7-ден бастап, 7-ге таңынан бастап сайлау учаскесінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соған орай бүгінгі сайлау кезінде түскі асқа мерекелік ас беріледі.